балажан, сәлем. Қалың қалай, сені сағынып қалдым ғой. Мен де өзімді көргеніме қуаныштымын. Табиғат аясында кездескеніміз қандай жақсы болды. Айналамыз жап-жасыл, тамаша. Шынымен солай, мен бүгін үйдің жанындағы бақта өсіп тұрған ағаштарды суармақшымын. Бұл ойын керемет екен, бірақ ағаш күтімі үшін оны суарып қана қою аздық етеді. Сонда тағы не істеу керек? Оны мен саған бүгін үйретемін. Айғаным! О, балажан! Алдымен ағаштың жан-жағын жақсылап шинау керек. Ол үшін бізге тырнауыш, арнайы қолғап және шағын себет қажет. Қолымызға арнайы қолғап кейіп, мына жерді тырнап, арамшөптен тазартайық. Құп болады. Арамшөпті тамырымен қосып, қолмен жұлған дұрыс, тек жоғарғы жағын ғана алып тастаса, ол қайта өседі. Енді ағаштарын түбін әттейміз, ол үшін бізге әктәс сырлауға арналған щетка керек. Балажан, ағашты не үшін сылайды? Оны қазір білетін боласың. Ағаш сылаудың негізгі үш себебі бар. Бірінші себеп – ол ағашты күннің көзінен, екінші – құрт құмырсқалардан қорғайды. Және үшінші себеп – ағашты түрлі аурулардан сақтайды. Австралияда өседі, биіктігі 100-110 метрге жетеді, ал баобаб әлемдегі ең шуан ағаш. Өсімдіктің ұзындығы 18-25 метр болса, жуандығы орта есеппен 10 метрді құрайды. Осы өсімдіктің кейбір түрлерінің жуандығы 40-50 метр шамасында болуы мүмкін. Балажан, сенің көмегінің арқасында ағаштарды күтуді да үйреніп алдым. Енді ағаштар жақсы өсіп, ауа тап-таза болып тұратын болды. Айғаным, ағаштар тек ауаны тазартып қана қоймайды. Олар көптеген құстар мен жәндіктерге қорек панада болады. Аң құстарды ыстық күннен, қатты желден және жауыннан қорғайды. Ағаштар тек адамдардың ғана емес, жануарлар мен құстардың да дос екен. Иә, солай ағашқа құстар қонып, әдемі әуендету үшін мүмкін арнайы тамақ салатын тақтай дайындаймыз. Қандай керемет, маған бұл ойын ұнайды. Ендеше керек заттарды тігенде болайық.
жем салатын тақтай ойдағыдай шыққан сияқты. Я өте әдемі болды, енді бұның ішіне нанның қоқымдарын салып, ағашқа іліп қояйық. Құстарды тамақтандырғанда абай болу керек, оларға сағыз, ұсақ сүйегі бар шидек беруге болмайды. Астауға нанның қоқымын қара құмық, күріш, бидай пісте салып қойған дұрыс. Ал енді гүлдерге күтім жасауға кірісейік. Бірақ мына жерде гүл жоқ қой? Я көріп тұрмын, сондықтан қазір біз осы гүлзарға гүл отырғызамыз. Ол үшін бізге отырғызатын гүл, кішкентай күрек және су сепкіш керек. Кез келген өсімдікті әсіресе гүлді отырғызбас бұрын топырақты дайында боламыз, сосын шұңқыр қазу керек. Одан кейін шұңқырға аздаған жылы су құйып, гүлді отырғызып, айналасын топырақпен нығыздап жауып, кейін су құйғышпен суарамыз. Әлемдегі ең үлкен гүл Рафлезия Арнольд. Оның салмағы 11 килограмм және диаметрі 91 сантиметр. Ол Индонезиядағы Суматра аралында өсіп тұр. Ал ең кішкентай гүл Ряски Вольфен. Оның ұзындығы 1 миллиметр. Ал ені 0,15 миллиметр. Балалар, енді бүгін үйренгенімізді қайталап өтейік. Бірінші, ағаштың жан шағын арам шөптен тазартамыз. Екінші, ағаштың түбін сөндірілген әкпен сылаймыз. Үшінші, құстарға арналған астау жасап, ағашқа әлеміз. Төртінші, гүлзарды дайындап, гүл отырғызамыз. Балажан, қарашы, бағымыз жадырап жайнап қалды. Кез келген нәрсеге дұрыс күтім жасалса, өз шемісін береді. Рахмет саған, секірлі балажан, сен нағыз доссың. Үйренемін деген балаға үйретуге әр қашанда дайынмын. Әлі талай рет кездесеміз, мені басқа балалар да күтіп қалды. Сау бол! Балалар, сендер де сау болыңдар, ұмытпаңдар, еңбекті сейсен, бәрі де оп-оңай!